Менің жанымда тұрған Шәмші Қалдаяқ және Бекзат Саттархан. Ал бірер минуттан соң Бердібек Экспо-да келіп қалу керек. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырыбымыз «Есімім менің ерекше» деп аталады. Біз бастаймыз. Есімде не мән бар? Атығым, атығым! Атын білмейсің ба? Нартайлақ! Немене? Нартайлақ! Айуаның аты ба, немене бірі? Музыкант, студент Шәмші Қалдаяқ туралы не білесіз? Спортшы Бекзат Саттархан ниетте қонақта. Шәмші Қалдаяқ, Бекзат Саттархан. Қазақстанда ең көп қойылатын есімдерді білесіз бе? Ерекше есім қойуға тырысады. Бәйдібек Экспо есімінде қандай сыр бар? Ол есімін өзгерте ме? Бәйдібек соңғы ек деген әріпке «спо» деген сөз қосылды. Келіндері қайын жұртына қандай ат қою керек? Жігіт, Мырза жігіт, Төре жігіт, Ерке қыз, Ботақан деп еркелетіп солай ат қойды. Есімін өзгерткен бойжеткенге жаңа есімі неге ұнамай қалды? Құжат алған кезде Пазия ғып түбегейлі өзгертіп жіберген. Содан бері Пазия аталып келем. Қазақ халқы балаға ат қоярда сол есімнің жүктейтін жауапкершілігінде қатар ойлаған. Ырымдап, бай, сұлу, керім, бек секілді сөздерді жалғаған. Адам есімі тағдырына қаншалықты әсер етеді? Келеңсіз есімдерді өзгертуге бола ма? Біз бүгінгі бағдарламада осы сауалдарға жауап іздейміз. Я, құрметті көрермен, біздің бүгінгі тақырымыз «Есімім менің ерекше» деп аталады. Біз тікелей эфирдеміз. Бағдарламамыздың қонақтарына қояр сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген нөмір арқылы бізге хабарласыңыздар. Ал біздің алғашқы қонақтарымыз Алматы қаласынан арнайы келіп отыр студиямызға. Қарсы алыңыздар Шәмші Қалдаяқ пен Бекзат Саттархан Құрманәлілер. Келіңіздер жігіттер. Жайғаса қойыңдар. Шәмші Қалдаяқ, Бекзат Саттархан, көңілгейлеріңіз қалай? Жақсы. Біріңіз Алматыда, е? Біріңіз Астанадасыздар. Жоқ, екемізде Алматы қаласында оқимыз. Мен Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының екінші курс студентімін. Ал мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің екінші курс студентімін. Бәрекелді. Сіздер туралы арнайы бейнематериал көріп алайық. Менің аты-жөнім Бекзат Саттархан Құрманәлі. Осы Алматы қаласы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің екінші курс студентімін. Өзім Алматыда туылған, жасым 18-де. 13-ші жылдан бастап бокспен 5 жыл бойы бокспен айналысқан болатынмын. Жеткен жетістіктерім де аз емес. Поэзия оқығанды Мұхтар Шаханов, Мұқағали Мақтаев сынды қазақтың қаймақтарының өлеңдерін оқығанды жақсы көремін. Және өзімде түр-түр өлең шығаратын қабілетім бар. Есімім Шәмші Қалдаяқ болады. Қасында отырған Бекзат Саттархан інім. Жасым 21-де, қазіргі таңда Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының екінші курс студентімін. Мен Шымкент қаласындағы Саз колледжін хорда дирижерлік ету мамандығы бойынша аяқтадым. Қазір енді өзімді биік шыңдарға бағыттау, биік шыңдардан көру мақсатында өзімнің оқуым жалғасы үстінде. Шәмші Қалдаяқтың деректі көркем фильмі түсірілген түгін, сонда мен Шәмші Қалдаяқтың жас кезін ойнадым. Ал жігіттер, есімдеріңді кім қойды? Есімімізді өзің әкем Қалдай Құрманәлі деген кісі, композитор. Сол әкем өз Шәмші танушы болғаннан кейін, осы баламда кейін Шәмші Қалдаяқ атасы сияқты еліне халқына танымал, осы еліне халқына қызмет ететін азамат болсын деп, арнайы атымды азан шақыртып Шәмші Қалдаяқ қойған болатын. Ал менің есімімнің қойылуының өзі ерекше. Бекзат Саттарханов олимпиада чемпионы болып, осы Қазақстанға оралған кезде әкеммен бауыр ретінде, дос ретінде араласқан екен. Сол кезде менің анамның аяғы ауыр болу керек. Сол Бекзат Саттарханов менің ағамның есіміне қызығып, Шәмші Қалдаяқ екен деген болу керек. Сол кезде менің әкем осы ұл болса Бекзат, қыз болса Бекзада деп қоямын деген екен. Кейін Бекзат Саттарханов қайтыс болып кеткеннен кейін, осы Бекзат Саттархановтың ізін жалғайтын бір тұлға болсын деп, есімімді Бекзат Саттархан деп атады. Енді неге жай Шәмші, Бекзат деп қоймаған Қалдыбек аға?
Енді әр адамның өзінің тағдыры бар. Мысалы, атта адамға қатты тағдырын әсер етеді демекші. Осы әкем кейін мақыл Шәмші деген көптеген кісілер бар. Мысалы, Шәмші дегенде қай Шәмші ол? Сол сұрап не қылмасын деп, артымызда арнайы Шәмші Қалдаяқ, Бекзат Сатархан, және де Мұхтар Шахан, Мақпал, Имағали Тасмағамет деп қойған. Олар інілерің. Yeah. Қарындасың Мақпал. Қарындасы Мақпал. Жай Мақпал ма, әлде Жүніс па ол? Жай Мақпал, бірақ кіндік шешесі Мақпал Жүнісова. Бәрекелді. Өздеріңе былай ыңғайсыз емес пе, мысалға танысып жатқан кезде мүмкін достарыңыз сол Бекзат, Шәмші деп атайтын шығар? Үйде қалай еркелетеді? Жоқ, мен барлық достарыма, өзімнің бауырларыма бір ғана талап қоямын, менің атымды қысқартпауды. Менің атым Бекзат Сатархан ба, маған демек Бекзат Сатархан деп сөйлеу керек. Сол сияқты, мысалы, ең алғашқы танысқан кезде көп адамдар бізге таң қалып біріншісінен, "Ей, ойнап тұрсыңдар ма?" деп айтып жатады. "Жоқ, біз ойнап тұрған жоқпыз" деп басында ақталатын тұғын. Кейінректе мына тек қана құжатымды көрсетіп, "Мына атым Бекзат Сатархан, маған осылай ата" деп талап қоямын. Және де содан кейін ол кісілер де қуанып, "Олай да болады екен ғой" деп. Кейбіреулер менің балаларымның да атын осылай Бекзат Сатархан деген сияқты екі аттан қоям деп бір қуанып кетіп жататындар да бар. Сен де сондай талапшылсың ба? Иә, бізде сондай, үйімізде барлығымыз сондаймыз. Жалпы атымыздың қысқармағанын қалаймыз. Тамаша, енді құжат толтырғанда қиын емес пе? Жоқ. Қандай бір қызықты оқиғалар естеріңізде? Менде қызықты оқиға осы 11-ші сынып бітіріп ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырған кезде менің есімім сыймай қалған болатын. Осы белгілеу парақшасына сыймай қалып, кейінірек басқаша тек қана Құрманәлі Б.Қ. деп солай атап, арғырай болатын отырған. Иә, олай да болады екен. Жаңа қысқартпаймын дедің ғой. Жоқ, ол қысқартпау дегенде Бекзат деп қысқартпаймын. Бека деген сияқты, болмаса Бекс деген сияқты әрбір осындай лақабат айтылып жатады, мен олай қысқартпаймын. Бұлай пунктуалды түрде Б.Қ. деп олай айтуға болады деп ойлаймын. Енді жарайды, айналаңа, достарыңа талапшыл екенсің, екеуің деп. Ал үйде папа мама қалай атайды? Еркелетіп, Беконя, Бекзат деп, Шәмші деп мысалы қысқартып айтпай ма? Жоқ, отан отбасынан басталады ғой. Сол себепті бізге де үйде Бекзат Сатархан, Шәмші Қалдаяқ, Мұхтар Шахан, Мақпал, Иманғали Тасмағамбет деп сөйлейміз. Өйткені өзіміз сол адамдарға, өзіміз сол отандастарға үлгі болуымыз керек қой. Отбасынан басталу керек деп ойлаймыз бәрін. Папаларың, мамаларың қалай ұрсады Иманғали Тасмағамбетке мысалға? Әй, Шәмші Қалдаяқ, сыпырғыш әкеп бер деп мысалға қалай айтады? Бізде енді ол жағынан кішкене Бекзат Сатархан ыдыс жу деп қалай ұрсады? Енді бізде ол жағынан кішкене қалады. Олай әкемде мысалы өзі Шәмші танушы болғаны екен қатты, енді бізге олай ұрсады деп айта алмаймын үйде мысалы. Өйткені біздің де мысалы ұрысқанның өзінде мысалы Шәмші Қалдаяқ, Бекзат Сатархан, Мұхтар Шахан өзінің ағасы, інісі болғаннан кейін олай қатты айтыла бермейді. Жақсы. Сюжет көріп алайық. Балаға ат қойғанда ұстанған салт дәстүрлер. Балаға артық саусағына қарай ат қою, ол артық әлі деген есімдер. Балаға тіл көз тимейді деген ниетпен ат қою Жаманбай, Қойшыбай. Баланың дені сау, жаны берік болу үшін Тасболат, Тастемір есімдері. Баласы шетіне берген үйде жас сәбиге қойылатын есімдер Аман, Аманкүл, Тұрсын. Бала шағаларының өмірі ұзақ болсын, көп жасасын деген ниетпен Жан ұзақ, Жүзбай, Жүз жасар деп атай береді. Ерекше көзге түскен белгілеріне қарай ат қою Анарбай, Қалдыгүл сынды ат қойылар. Қыз балаға аспан әлемінің аңдарының, асыл тастардың, қымбат маталардың, нәзік өсімдіктердің атымен Айман, Алтын, Еңлік деген аттар беру салты сақталған. Мерзімнен бұрын дүниеге келген балаға Лекер, Шалабай, Шалабек деген аттар қойылады. Мұрат, мақсатыма жеттім ау деп Арман, Бақыт, Мақсат деп атау, соңғы балаға Кенжебай, Кенжегүл аттары жарасынды. Ұлы жоқ үйде қыз туғанда Болған, Тойған, Ұл бала, Ұл туған деп атап жатады. Ал енді адам балаға есім қойған кезде осындай сәттерге мән беру керек екен. Негізі папаларың ба осы мамандықта таңдап берген? Сен Шәмші Қалдаяқ консерваторияға барасың, сен Бекзат Сатархан спортпен айналысасың деп. Жоқ, біздің папамыз емес, біріншіден әкеміз. Үйде әке шеше деп сөйлейміз. Ал керек. Және де ана дейді шығарсыңдар. Жоқ, шеше деп сөйлейміз. Әке шеше. Және де қазіргі таңда осы көп деген отбасылар, көп деген осы ата-аналар қателесіп жатады. Осы балаларына өзіне керекті мамандық емес, әке шешесіне керекті мамандықты таңдап беріп. Ал бізде үйде ондай емес, бізге
мамандық таңдаудан және де жар таңдаудан өздерің таңдайсыңдар деп әкеміз сондай талап қойған болатын. Өйткені ол өмірде ең керек нәрселерге біз араласа алмаймыз деп. Сол себепті мен өзім қалап журналистика мамандығына түстім. Ағам да өзі қалап музыкал білім жолындамын қазір. Бәрекелді. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Алло. Айта беріңіз. Саламатсыздар. Мен де... Алло. Иә, біз сізді тыңдап отырмыз. Мен сіздерден де есім туралы айтайын деп едім. Менің баламның есімі Қасым Жомарт. Тамаша. Менің жас баласым Қасым Жомарт деген. Баламның аты Қасым Жомарт. Мен 1999 жылы Тараз қаласында босандым. Как раз өзім денсаулығым болмай, сөйтіп өзім босаналам ба, босанамайын ба деп атқанда ол кісі премьер-министр тұғын. Сол жерге комиссиялық пен кеп қалды. Сонымен сол кісілермен бірге келген нелер мені өз немен босандырып алды. Содан кейін мен сол кісінің есімін қойдым, сол кісінің жолын берсін дедім балама. Балам қазір фельдшер болып істейді. Құдай қаласа, әлі де болса жоғары оқуларға барғысы келеді. Сонымен сол кісінің жолын берсе екен деймін. Рахмет. Тілегіңіз қабыл болсын. Біз де тілектеспіз. Жақсы, жігіттер, әңгімемізді жалғастырайық. Енді ары қарай өмірде жар таңдаған кезде де есіміне қатты мән беретін шығарсыңдар. Жоқ, енді ол ең бірінші әкемнің қойған талабы да бар ол жағынан. Ол мұсылман адам болу керек. Және де қазақы дәстүрлерді ұстанатын қазақ қызы болу керек деп. Біз ондай өзіміз мысалы көп кездесіп жатады, мысалы кейбір қыздардың атын дұрыс қоймайды мысалы. Кейбір кезде қоя салады мысалы, ат таппай қалған сияқты. Біз ондай жағына қатты мән бермейміз. Енді ол әйел адам, ол үйдің шаруашылығын істеп, және де әрдайым осы қазақылық ырымда, қазақылық дәстүрде жүрген әйелді аламыз деген. Мысалы, Омар Жәлел ағамыз отыр ғой. Осы рухани форумға барған болатынмын мен. Сол кезде әйел адамы, қыз баласы осындай білімді осы әйел болу үшін алады деп айтқан болатынбыз. Дәл осы сөзді осы кезде айтқым келіп отыр қазір. Негізі әйел адамға физика, немесе химия, немесе басқа да мамандықты оқу міндетті емес, оған ең бастысы осы әйел болу мамандығы бойынша оқыған тиіс деп ойлаймыз. Ай, Бекзат Саттархан, сен спортшы болып осындай әңгімені керемет айтып, жаңағы журналист болып әңгімені керемет айтып отырсың, әкең жолын жалғайын деп отырсың ау осы сен. Жақсы, ал енді үйдегі қалған бауырлар, олардың неге қызығушылығы бар? Мысалға Мақпал әнге қызыға ма? Мақпал осы қазір өмірде де өнерде де жарасымыз жоқ Мирас пен Құрлай деген әншілеріміз бар. Солардың өзінің музыка мектебіне барады. Және де жақында ғана осы республикалық байқаудан екінші орын алып. Ал енді Мұхтар Шахан? Мұхтар Шахан інім кішкентай кезінен өзі өнерге бір құштар. Кішкентай кезінен түнгі үштерде, екілерде ояу отырып сурет салып отыратын. Және де ол сурет мектебіне де беріп, сурет мектебін бойынша да жетістіктері аз емес, қазір де сурет салады. Және де ауылымызда бізді әкеміз мен көрген өмірді көрсін деп бізді де интернатқа оқуға берген болатын. Біз 10-11 сыныпта мен интернатта оқыдым. Және де сол інім күй жағынан домбырада орындау, домбыра тарту жағынан да осал емес, 20 шақты күйді нотасымен біледі, өнер жағынан да алыс емес Мұхтар Шахан. Ал Имекең ше? Имағали Тұсмағанбет әнімнің неге әуестігі бар? Әуестігі әлі ашыла қойған жоқ. Әлі 7 жаста, қазір 2-ші сыныпта оқиды. Бірақтан бір қызықты қылықтарымен ерекшеленіп жүреді. Өзінің ортасында да осы жалпы. Жақсы. Біздің арамызда жаңа байқадыңдар өздеріңе. Омар Жәлел ағаларың отыр. Біз енді бұл кісілерді қазір шағын жарнамалық үзілістен кейін әңгімеге тартамыз. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Есімім менің ерекше» деп аталады. Қазақстанда ең көп қойылатын есімдерді білесіз бе? Көңілге қонымсыз есімді өзгерту үшін не істеу керек? Бұның барлығын жарнамадан соң айтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қазақстанда ең көп қойылатын есімдерді білесіз бе? Ерекше есім қоюға тырысады.
Бәйді Бэкспо есімінде қандай сыр бар? Ол есімін өзгерте ме? Бәйді Бек соңғы ек деген әріпке спо деген сөз қосылды. Келіндер қайын жұртына қандай ат қою керек? Жігіт, мұрса жігіт, төре жігіт, ерке қыз, ботақан деп еркелетіп солай ат қойды. Есімін өзгерткен бойжеткенге жаң есімі неге алмай қалды? Құжат алған кезде пазия ғып түбегейлі өзгертіп жіберген. Содан бері пазия аталып келем. Адам қосылған көрермендер үшін тағы да ескерте кетейін, бұл ниет әлеуметтік жобасы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз есімім менің ерекше деп аталады. Тікелей эфирдеміз, келесі қонағымызды шақырмас бұрын алдымен бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, соны қосып көрейік. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Астаудан. Таныстырыңыз өзіңізді, айта беріңіз. Менің есім Қанат, фамилиям Иманпат, Ақтаудан хабарласып тұрмын. Мен сізге сұрайын дегенім, сіз как қазақтың келіні ретінде маған өте ұнайсыз да. Үнемі күлесіз де жүресіз, күлесіз де жүресіз. Әрінсіңізде күліп ренжейтін шығарсыз деп ойлаймын да. Сондықтан келінің босанып отырса, қыз босанып отырса, атын Гүлнәз Әлімгерей қойсам қарсыз болмайды. Енді оған менің қарсылығым жоқ әрине. Үйшіңізбен ақылдасыңыз, рахмет көңіліңізге. Сізде Қалдыбек Құрбанәлі сияқты бір тарихта қалайын дедіңіз ғой. Рахмет көңіліңізге. Аман есен аяқ қолын бауырына жинасын. Жақсы, Омар аға, осы орайда мынадай тұлғалардың есімін қою иә балаға ауыр емес пе? Енді қазаншының еркі бар қайдан құлақ шығарса дейді ғой. Бірақ енді осы мақал, осы есім қойғанға келмейді негізінен. Мен өзім ойлаймын, жалпы есім дегеніміз ол ұлттық болмыстың, ұлттық сананың көрінісі. Сондықтан балаға ат қойған кезде сол ұлттық дәстүрге сай ат қою керек. Ұлттық дәстүрге. Енді біздің ұлтымызда дәстүр бар сондай. Мысалы, Сәдуақас деген есім бар мысалы. Екі есім ғой, Сәдуақас. Қасым Жомарт. Сондықтан бұл жерде енді Шәмші Қалдаяқ, жаңағы Иманғали Тасмағанбет деп қойып атыр. Бірақ енді бір нәрсе бар мысалы. Мысалы Тасмағанбет деген мысалы бір кісінің келінінің атасының аты болуы мүмкін. Ол қалай айтады мысалы? Мысалы Иманғали Тасмағанбет дей ме мысалы Бадыр айтып? Ол мысалы Тасмағанбет деген ол кісінің мысалы қайнағасының аты шығар деген сияқты. Сонда мен өзім ойлаймын, жалпы мынау қазақтың дәстүрінде өзі сәйкес келетін есімдер бар. Дәстүрге, мысалы Қасым Жомарт, Сәдуақас, тағы қандай, Жиен Ғали деген сияқты. Сол дәстүрді дегенмен сақтау керек деп ойлаймын. Ал енді мынау қазіргі кезде көп адамдар жаңағыдай осы жаңағыдай есімдер қойып атыр. Ол енді Қалдыбек ағаның өзінің таңдауы ғой. Жаңағыдай ана кісілерге ерекше құрметі. Сондан енді бірақ енді бұның бір несі жаман жері бұл үрдіске айналып кетуі мүмкін. Мысалы сіздің де Гүлнәз Әлімгерей деп қойса мысалы, сіздің мысалы әкеңіздің атын мысалы жөнді жөнсіз атай береді. Ол мысалы, ол да мысалы қазаққа мысалы әдепке жат нәрсе. Мысалы бізде айтатын мысалы, кезінде біз Аманжол Күзембаев деген бізде кісі болды. Тарих факультетінде оқыдым мен Қарағандыда, Каргуде. Сонда айтатын ана кісі осы қаншыл адам болды. Әй, мен өліп қалған әкемнің атында не әкелерінің құны бар? Айтпандар мені Күзембаевич деп. Не аға деп айтындар деп ұрсатын Совет үкіметі кезінде. Сонда жалпы мынау қазақта өзі әкенің, атаның атын бейберекет атауға тыйым салынады. Сосын мысалы ол осы мәселелерді осы ескерсе екен деп ойлаймын мен. Енді мысалы Шәмші деп қойса да мысалы қазақты біреу ақ қой Шәмші деген өзі. Иманғали деп қойса да қазақта бірақ Иманғали бар қазір өзі. Мұхтар ше. Мұхтардың бәрі жақсы. Мұхтардың осы ал жоқ. Мұхтар Тайжанға дейін мықты қазір. Жақсы аға. Сонда мен өзім ойлаймын, бұндай әгі неге әгі қазақ айтады ғой әгі. Қалыптан шықса да қалыптан шықпа дейді.
қалыптан шығуға болады, бірақ қалыптан шыққанның өзінде сол қалыптың өзі халықтың дәстүріне сәйкес болу керек қой деп ойлаймын. Омар Жәлел деп қойып жатса, сіз ренжисіз бе мысалы? Мысалы қараңыздар, Омар Жәлел деп мысалы мен әкем аты Жәлел ғой. Негізі мен әлбетте ренжуші едім мысалы. Мен әкем мысалы мен айтардым, мен әкем мұсының атын мысалы бебірекет атауға мен мысалы қарсымын. Жақсы, түсінікті. Келесі қонағымыз Нұр Сұлтан қаласы әділет департаментінің бас маманы Айғаным Сауранбаева. Қарсы алайықшы. Келіңіз. Келіңіз, Айғаным. Отыра отырыңыз. Қош келдіңіз, көңілгеніңіз қалай? Жақсы, рахмет. Алдымен сюжет көріп алайық. Аты жөнім Айғаным Сауранбаева. 30 жастамын, тұрмыстамын. Нұр Сұлтан қаласы әділет департаменті ахат бөлімінің бас маманы болып жұмыс атқарамын. Осы жұмыста 5 жылдай жұмыс жасап жатырмын. Заң бойынша бала туылғаннан кейін 3 күннің ішінде оған есім қою керек атын. Сондықтан да қазақтар жаңағы ежелден келе жатқан дәстүр бойынша олар алдын ала есімдерін таңдап қояды. Және ерекше есім қоюға тырысады. Жағымсыз жаңағы есімі жағымсыз естілсе, оны жаңағы өзгертуге келетіндер көп. Бұрынғы совет үкіметі кезінде қойылған есімдер, мысалы үшін акт өзгерткенде куәлік беріледі. Атын тегін өзгерту туралы куәлік. Айғаным ханым, сіздің де есіміңіз қандай ерекше әдемі. Ат қоярда алдымен сіздерге келеді, қандай құжаттар керек? Жаңа қайталап өткендей, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес бала туыла салып, ата-анасы 3 күннің ішінде, 3 жұмыс күннің ішінде атын, тегін әкесінің атын қоюға ахат органдарына өтініш білдіреді. Ал 3 күннен кешігіп жатса? 3 күннен кешігіп жатса, ол кезде уже мерзімін кешіктіріп... Бола береді? Бола береді, мерзімін кешіктіріп тіркейміз. Басқа ешқандай сіздерге құжат қажет емес. Медициналық куәлікпен ата-анасының біреуі өтініш білдіреді, сонымен тіркейміз, туу туралы куәлікті табыстаймыз. Енді сізді осы уақытқа дейін бір таң қалдырған, алдыңызға неше түрлі адамдар келді ғой, балаларының есімін айтып, иә? Қандай есім болды? Қандай есім қалған? Дегенде ол жаңағы 2010-11 жылдардағы Азияда ға байланысты, белгілі бір шараларға байланысты есімдер есімізде қалды. Былтыр, мысалы үшін, Астана деген есімдер көп болды, қойып жатқан. Неше түрлі есімдер бар ғой. Биыл, мысалы үшін, елбасымыз ауысқан кезде, осы Нұр Сұлтан қаласы бойынша Қасым Жомарт деп қойылған балалар болды. Жақсы, әңгімемізді қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап алайық. Сәлеметсіз бе? Сіз эфирдесіз, сұрағыңызды қоя берсеңіз болады. Сәлеметсіз бе? Өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Сәлеметсіз бе? Менің өзім есімім, ерекше есімім жайлы айтып өтпекші едім. Менің есімім Қызжібек, әкемнің аты Төлеген. Оо, тамаша. Қызжібек Төлеген қызы. Түркістан облысы Шардара қаласында тұрамын. Ал күйеуіңіздің есімі? Бекежан емес пе? Нұрлан. 6 бала шағам бар. 3 қыз, 3 ұл. Ал солай толық атайма сізді? Туыстарыңыз, ата-анаңыз? Толық атамайды, Жібек деп атайды. Күйеуім. Жақсы, пікіріңізге рахмет. Есіміңіз әдемі екен. Қазақстанда көп таралған есімдер туралы сюжет көріп алайықшы. Атадан балаға жалғасып, ұрпақтан ұрпаққа ұласып келе жатқан ізгі дәстүр, тамаша салттарымыздың бірі ат қою үрдісі. Дана қазақ сәбиге ат қоюға ерекше мән берген, соңғы жылдар ер балаға жиі қойылатын есімдердің көшін Алихан бастап тұр. Еліміздің статистика агенттігі ең көп таралған ұл балалардың есімдерін атап берді. Алиханнан кейінгі ең көп берілетін есім Айсұлтан. Одан кейін Ерасыл, Санжар, Нұрислам, Нұрасыл, Мирас, Артем, Арсен, Диас, Әмір, Ислам, Әли, Алдияр.
Ал қыз балаларға көп ата-аналар мына есімдерді таңдаған екен. Айзере, Медина, Айару, Інжу, Кәусар, Айша, Аружан, Әмина, Аяулым, Үңкәр, Сезім, Дария, Диана, Алина және Сабина. Әр кезеңнің, әр жылдардың өзінің бір ерекше есімдері болады. Расымен көп қойылған, менің мысалға заманында Динар, Әселдер көп болды деген сияқты, Аружан, қазір Мединалар көп дейді, Ал түрік сериалдарын, мысалға үнді сериалдарын көріп алып, әжелер келмей малдарыңызға сондағы кейіпкерлердің есімін қоямыз деп. Ондай кездескен жоқ па жағдайлар? Жоқ, кездесті. Түрік сериалдарынан көп қойылып жатты. Бурак, Айлин, қазақтың балалары. Иә. Ондайлар кездеседі. Ал сіздерден, өздеріңізден есім сұрайтындар бар ма? Бір сіз айтыңызшы, ерекше бір ат деп. Ата-аналар немесе жоқ, ондай болмайды. Өздері қалаған есімдерімен келіп өтініш толтырады ғой. Сіздерден сұраған болмайды. Ал мысал үшін ата-анасы келіп сіздерге өтініш білдіреді, Ал үйдегі үлкендер келіп кейін мысалға наразылық білдіріп, жоқ, олай емес, біз былай қойғымыз келеді деген сияқты. Иә, жас ата-аналар қойып алғаннан кейін, 1-2 күннен кейін үйдегі ата-әжесі ренжісіп, алыптарын ауыстырып жатқандар болады. Ол кезде бір психологтар бола ма сіздерде? Басу айтатын немесе райынан қайтаратын. Қандай себеп айтады сонда? Себеп дегенде сол үйдегі ата әжесінің қалауымен ғой. Соларын қалауымен өзгертеді есімдерді. Көніп жата ма жастар? Көнеді енді. Көніп жатады. Екі жақта келіңіздер деп айтасыздар ма сіздер сонда? Ата-аналарды, әжелерді келіңіздер аталар деп? Жоқ, ата-анасының біреуісі ғана жеткілікті келсе. Жалпы жауапкершілік кімнің мойнында осы есім қойған кезде? Мына жерде бізде имам да келіп отыр, есім беруде. Омарға айтып кетіңіз. Жалпы мынау Алихан деп бірінші орынға шығыпты ғой қазір. Иә. Жалпы мынау қазіргі халық осы ұлттық мемлекет, алғашқы ұлттық мемлекеттің президенті деп танып жатқан Әлихан Бөкейханның есімін неге аңсайды? Өйткені халық сондай ұлт туса екен, бізді ел болып, өз жерімізде қазақ тілі салтанат құрса екен, жерімізге ие болса екен, сыртқы ішкі қазынаның байлықтарының бәрі қазақ халқына тиесіліп, қазақ өз жерінде еңкейіп, өз жерінде тізерлеп, өз жерінде төменшіктеп жүрмесе екен, сондай ұлт болса екен деп, яғни қойып отырды. Сонда Әлихан деген есім ол халықтың арманы. Қазақта алданады. Қазақтар әртүрлі аттар қояды, бірақ үмітін ақтамайтын аттар болады. Сол кезде қазақ ондай аттарды сиретет қоюды. Сондан Жұматай Жақпаев айтады ғой, бергенде емшек дейді. Биік қассоқтың атын қояды ел сәбиге ғана дейді. Сондан елдің үмітін ақтау үшін қоятын есімдер бар. Ал енді көрсе қызарлықпен, әуес қойлықпен жаңағыдай қойылатын есімдер бар. Мысалы, Экспо, Аргентина, Бразилия деген. Бұл енді мен өзім ойлаймын, бұл ата-ананың надандығы деп ойлаймын. Надандық бұл. Өйткені неге? Өйткені ана баланың жаңағы саясатқа, конъюнктураға соған елігіп, нәпсін ие бола алмай, баланың болашағына балта шауып, баланың ойламай сонда ат қойды. Мен мысалы бір әңгіме айтайын сіздерге. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлына бір кісі екі баласын алып кепті. Ат қойып беріңші, аузына түкіріп беріңші деп айтты. Аты кім деген біреу Әбдірахман, біреу Әбдірахим деп айтты. Ана кісі өзі жылқы бағады екен. Сосын айтты Мәшһүр Жүсіп, әй, Аллада нең бар сенің деп айтты. Сен өмір бойы жылқы бақтың, қуатыңның арқасында. Жылқыңды сол суатқа құлатып, сол суаттың арқасын жылқыңды өсірдің. Біреуінің аты қуат болсын, біреуінің аты суат болсын деп, тфә-тфә аузына түкіріп берді дейді. Солар кейіннен қуат, суат, Әбу Сейітовтер атақты. Композитор, әншілер. Мынау қазір біздің Әбу Сейітова, Меруерт Әбу Сейітовтің әкелері. Міне сондықтан қазақтың есімінен қазақтың есі аңқып тұру керек. Сонда пайғамбарлардың есімін қоюға болмай ма? Мысалы үшін сіздің де есіміңіз Омар аға. Сол Құраннан емес пе? Ол былай, мысалы, менің есімді өзі
Мен есім қойылу қызық болған ғой. Мен есімді негізінен, мен есім ағама қоймақшы болған ғой, Ақан деген ағама. Ол кезде мысалы не жоқ қойғандай, хат жоқ, телефон ұзақ жүреді, телеграмма емес. Сонда мен Жанарқада тұратын мен Каукен деген тәтем бар, сол кісі аты Омар болсын деп қойған ғой, сөйтсем ол екі айдан келген қойып қойған екен. Содан жарайды, екінші жыл туса қоямыз деген ғой. Негізі бізде бір ұл бір қыз, бір ұл бір қыз ғой. Мен кезексіз дүниеге келіппін де ол болып, сосын атым Омар деп қойыпты. Сонда қарасыз ба? Сонда қарасаңыздар енді ол Омар деген есім бар, қазақта ол қазаққа сіңіп кеткен есім. Ол мысалы қазір Омар десе, қазір ол пайғамбардың есімі, халифаның есімі деп қазақ білмейді оны. Ол қазаққа соншама сіңіп кеткен де. Ал бірақ қазіргі кезде мындай нәрсе байқалады да, мысалы, мынау есімнің өзі мынау ұлттық сананың шайылуы. Мысалы, ұлт өзінің жаңағыдай колоритінен айырыла бастайды мысалы. Тек қана діни атаулар қою, ол қазақтың өзінің ұлттық бейнесін шаяды. Түсінікті аға. Рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Мен Ақмола облысы. Зерен Бауданы. Қызылсай елдің телефон шалып тұрмын. Жақсы аға. Есіңіз ба? Иә. Айта беріңіз. Мынадағы ат қойып жағаны айтып отыр. Менің ағам 7 құсақ көтеріп бертеді. Мен 39 жылы шалдым. Соны бәрі өмір өлікті. Соны 8 секрет ағай ауыр болады. Соны толғатып атқында көшіні бір жолаушы келіп тұрды дейді. Бөтен жерден адамы. Соны шақырда кеш мына жолаушыға депті. Соны айтыпты. Ақсақал, мен бала тұрмай тұрып, мына толғатып атты, қыз болсын, ұл болсын. Сызығында бір есімін қойшы, атымды қойшы дейді, есім дейді қойды. Соны мен ұл көріпті, сол менің атымды енді өлмес деп қойыпты. Кім деп? Сол ұрым болып, осы уақытта Құдай жасым 81-де, Құдайға шүкір шөбіріге де сүйіп отырмын, бәлемде бірем бар, Құдай көпсін болса, ырымға да бір мезгіл сенуге болады. Жақсы аға, енді өлмес е атыңыз. Енді жан жағыңыз қалай атайды қазір? Осы уақытқа дейін енді өлмес деп атай ма? Ендеке дей ма? Жақсы, рахмет. Жұбайыңыз қалай еркелетеді деп сұрайын деген. Жарайды енді. Жақсы. Енді имамды сөзге тартсақ. Жалпы Омар ағамыз айтып отыр енді, ойын естідіңіз. Сіз не дейсіз? Қазақта бізде пайғамбарлардың есімін, аналардың есімін осы дінімізде, Құранымызда бар, алып қойып жатады. Осы қаншалықты дұрыс? Бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы пайғамбарымыз алейхиссалам бұл есім туралы айтқан хадистері бар. Мынау кішкентай балаға сәбиге жан біткеннен бастап, ол өмір сүруге оның қақысы бар. Және дүниеге келгеннен кейін әкесінің міндеті оған жақсы бір есім қою шариғат бойынша. Өткен ол есіммен бұл дүниеде де оны сол есіммен шақырамыз. Ахиретте де сол есіммен оны шақырады. Пайғамбарымыз алейхиссалам осы есім туралы ең жақсы есім ол сол Аллаға құл екен деген мағынаны білдіретін есімдер дейді. Және Омек айтып өткенде Абдурахман, Абдулла деген. Бұл тікелей мағынасы Алланың құлы деген мағынаны білдіреді. Одан кейін ең шынайы есімдер ол жақсы мағыналы есімдер. Харис және Хаммам деп айтады. Бізге қазақшаға аударатын болсақ, Харис деп диқан, егінші деген. Ол кезде бұл кәсіппен айналысатын ең бір беделді, ең озық адамдар болғанда ол. Сосын Хаммам деп қайратты, жігерлі деген мағынаны білдіретін аттар. Кейін қараңыз, осыған мән беріңіз. Қысқа Хаммам, сосын Харис. Ал мынандай Харп, Мұрра деген аттар, бұл жағымсыз аттар деп атайды. Оның мағынасы Харп деген соғыс, ал Мұрра деген ашшы деген мағынаны білдіреді. Міне сондықтан бізде шариғатымызда мынау өзі кеңес береді жақсы мағыналы аттарды қоюға. Және жаңағындай Аллаға құл деген мағына білдіретін аттар, пайғамбарлардың аттары, мысалы Мұхаммед, Иса, Муса деп қояды бізде, бар. Одан кейін жақсы ізгі адамдардың аттары. Ең бірінші бізде сахабалардың атын мысалы Омар, Али деп қоямыз. Кейін міне біздің қазіргі өзіміздің қоғамда қазіргі кезде өзі қазақтан шыққан дана жақсы асыл азаматтар бар.
міне сол сияқты кісілер азамат болса екен деген не жақсы ниетпен сондай аттарды қоюға болады. Кейін жақсы мағыналы аттар. Бірақ міне ат мүлдем ондай ат қойылмайтын. Ондай ат қой сондай бір аттар бар, оны қоюға харам есептелінетін аттар бар. Және макрух аттар бар, оны қоюға кеңес берілмейді. Енді мысалы Алла деп ешкім қоя алмайды. Адам баласына Құдай деп оны қоя алмайды. Ол дұрыс емес. Немесе Абдурахман ибн Абд деген бір сахаба, оның есімі Абду Амир деп болған екен. Амирдің құлы. Амир енді бір кісі ғой, енді кісінің адамның аты. Амирдің құлы деген аты болған екен. Пайғамбарымыз мына атыңды өзгерт деп оған Абдурахман деп оған атын өзгертіп берген екен. Ал енді түсінікті. Енді біз тағы да бұл тақырыпқа ораламыз. Режиссерымыз Skype-пен байланыс бар деп жатыр. Қосып көрейік. Алматы облысы. Аха. Князь ханым. Қайырлы күн. Қалайсыз, көңіліңіз жақсы ма? Қайырлы күн. Баршаңызға саламатсыздар ма? Сіздің есіміңіздің сырын білгіміз келіп отыр. Әрине, кез келген бүгінгі тақырып сіздердің бағдарламаның кез келген ата-ананы ойландыратын тақырып деп ойлаймын. Себебі кез келген ата-ана өзінің баласына жаңа ерекше есім бергісі келеді. Дәл сондай менің ата-анам да маған осындай Кінәз деген ат берген екен. Ерекше есім берген екен. Байқадық. Иә, әкем өзі көптен күткен перзенті болғандықтан менің атымды осылай Кінәз деп қойыпты. Негізі біздің әулетімізде жалпы осы атқа көп мән береді. Соның бірі менің есімім жаңағы Кінәз. Бұл адамның мінез құлқына байланысты қойылған екен. Атылады екен. Кінәз адам дегенді мен бала кезінде аса бір мән бермей кей кезде болған. Мына құжатқа жазған кезде менің есімім Кінәз емес, Княз болып кеткен екен. Орысша яғни, иә, Князь деп. Орысша жазылып кетіп отырды. Ал негізі есіміңіз Кінәз. Кінәз, иә. Бұл адам мінез құлқына байланысты. Сонда мен бір екі рет адамдардан естіп қалдым, менің өзіміздің атамыз туралы Кінәз адам ол деп мінездеме беріп жатқанын. Содан іздей келе қарастырып, сонда адамның мінезі жаңағы биязы, кірпияз, кербез дегенге келді екен мағынасы, мағыз жағынан. Сонда көнерген сөз болып отыр ғой Кінәз деген есім. Енді осы уақытқа дейін кездестірдіңіз бе сонда есімдерді? Онда есімді кездестірдім. Кездестіргенде ер адамның Князь деген бір, ол да қазақ кісі, бір өзіміздің ауылда бір әйелдім жаңағы әкесінің аты Князь, Князьевна деп естігенмін. Одан кейін Князь хан деген атты естідім. Нақты Князь дегенді естіген жоқпын. Енді дәл қазір құжатыңызда сізде Князь деп жазылып тұр, иә? Құжатымда Князь деп тұр. Қазақшалап жаңағы нақ өзіңізге қойылған есімдей қылып өзгерткіңіз келмей ме құжатты? Енді ол туралы осы уақытқа дейін шынымен ойланбаптым. Сол құжатпенен кете берген, бірақ ауылда енді үлкендер барлығы Князь деп атайды. Князь деп шақырмайды. Енді мына жерде ресми түрде жаңа жұмыста Князь деп шақырғанмен көбінесе мен ауылда туған туысым барлығы Князь деп атайды. Князь деп атайды. Сондай ақ енді жаңа ерекше есімдер туралы болғандықтан айта кеткім келеді осы жерде. Бізде ауылда ат қойған кезде жаңағы біреу босанған кезде оны кәдімгідей талдап талқылап аттың мәніне, мазмұнына, мағынасына көп мән береміз. Енді сондай бір есімді айта кеткім келіп отыр. Енді мына бағдарламаны пайдалана отырып менің ағамның қызының аты Елриза. Елриза алғаш қойғанда бұл кәдімгі қазақша емен жазылған, ел разы деген мағынада қойылған. Ол да бір ерекше есім деп қазір сіздердің жерде есімдер туралы айтылғанда мен де ойланып отырмын да, ондай ерекше есімдер бар. Көбінесе біз атқа, есімге мән береміз енді әулетіміз бойынша. Рахмет, түсінікті. Кінәз апа, бүгінгі күніңізге сәттілік. Рахмет. Аман болыңыз. Бізбен бірге осылай байланысқа шығып өзіңіздің атыңыздың сыры туралы айтып бергеніңізге рахмет. Кінәз деген есім, бұл кісі негізінен атын өзгерттеу керек. Неге өзгерту керек? Керісінше, бұл кісінің есімі арқылы біздің қазақтың ұмыт
болған сөзі жарыққа шығып отыр. Қазақтың санасы жаңғырып отыр. Сондан керісінше бұл кісіге біз рахмет айтуымыз керек, әкесіне осындай есім қойған. Неге өйткені шынында да өзі де бір князь адам еді деген әдебиетте кездеседі. Бірақ өкінішке қарай ол орыстың сөзіне князьға ауысып кеткенде, негізі орыстың көптеген сөздері қазақтан алынған ғой. Сонда бұл біздің бұл есім сонда қазақтың өзінің орысқа әсер етіп, орыстың жаңа мәдениетіне әсер еткен, бүкіл әлемге әсер еткен сондай өзіміздің жоғалтқан тектілігіміздің айғақтайтын есім ғой. Сондан бұл кісі ешқашан өзгертпеу керек. Керісінше біз бір нәрсе түсінбесек болды, өзгерте бастаймыз да, керісінше біз соған қарай ұмтылуымыз керек. Өзіміздің қазақтың болмысына қарай, санасына қарай ұмтылуымыз керек деп ойлаймын. Сондықтан бұл кісіге Алла разы болсын. Кінәз ханым, естідіңіз ғой, иә? Сізге риза болып жатыр әкеңізге. Рахмет көп-көп. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Есімім менің ерекше» деп аталады. Сәлден соң студияға «Байдебек Спо» келеді. Арнамыздан ауыспаңыздар. «Байдебек Спо» есімінде қандай сыр бар? Ол есімін өзгерте ме? «Байдебек» соңғы «ек» деген әріпке «Спо» деген сөз қосылды. Келіндері қайын жұртына қандай ат қою керек? Жігіт, мұрса жігіт, төре жігіт, ерке қыз, ботақан деп еркелетіп солай ат қою. Есімін өзгерткен бойжеткенге жаңа есімі неге ұнамай қалды? Құжат алған кезде Пазия ғып түбегейлі өзгертіп жіберген. Содан бері Пазия аталып келем. Арнаға жаңадан қосылған көрермендер үшін тағы да ескерте кетейін, бұл ниет әлеуметтік жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Есімім менің ерекше» деп аталады. Біз тікелей эфирдеміз. Егер сіздің де осы тақырыпқа қосар ойыңыз бен айтар пікіріңіз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Ал біз жалғастырамыз. Келесі кейіпкеріміз баласына ерекше есім қойған Мейрамбек пен Лаура. Бүгін біздің студияда «Байдебек Экспо» мен. Келіңіздер. Түрлетіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош көрдім. «Байдебек Спо» деп қою кімнің идеясы болды? Менің идеям болды. Бұлай болды енді. Біз өзіміз Байдебек ауданынан болғаннан кейін, енді ұлы жүздің бірнеше төп атасы Байдебек бабамыздың құрметіне Байдебек деп қойдым. Байдебек деп қойдым. Оның үстіне мына халықаралық дәрежедегі елімізде үлкен көрме өткеннен кейін, сол көрмені өзімде барып көрдім. Жарқыраған керемет халықаралық дәрежедегі көрме болғаннан кейін, сол біздің ұлымызда Байдебек баба сияқты үлкен ұрпағымен мың жасайтын азамат болсын, және де осы елге танымал жарқырап жүрген азамат болсын деген ниетпен Байдебек Спо қойылды. Біз шағын сюжет көріп алайықшы. Ал аты жөнім Мейрамбек Қабылбекұлы. Өзіміз оңтүстік қазақстан облысы Байдебек ауданынанбыз. Екінші ұлымыздың аты Ринат. Үш ұлымыз бар. Екі ұлымыз студент. Үлкені Алтынбек аты. 2017 жылы мына еліміз үлкен халықаралық дәрежедегі экспо көрмесі өтті. Көрменің қарсаңында үшінші ұлымыз туылды. Мен өзім негізі заңгермін. 10 жылдан аса уақыт осы сот саласында қызмет еттім. Өзінің де икемі қазір кішкентайынан бұл футболға өте құмары. Анимациялық мультфильм түсірсек па деп тұрмын да. Баламның атынан балабақша ашпақшы ойымыз бар алдағы уақытта. «Байдебек Спо»ның ағалары бар екен, иә? Олардың есімдерін білсек бола ма? Үлкені Алтынбек, нағаш апамыз қойған, мынау Алтынбек Қоразбаев ағамыз сияқты сондай кісі болсын деп. Шынында да Алтынбек қазіргі ұлттық өнер университетінің колледжінің 3-ші курс студенті. Екінші ұлымыз Ринат есімі. Ол мына Ринат Зайтов кезінде бір дүркіреп бір айтыскер ақын болған көрген, соның құрметіне қойылған. Ол бірақ қазір IT саласының маманы. Екінші болсын. «Байдебек Спо»-ымыз кішкентай ғой әлі. Бұл сол 14 жылдан кейін біз өмірге келді, Астанаға көшіп келгеннен кейін. Туған туысқандарыңыз ештеңе деп айтқан жоқ па? Неге бұлай есімі басқаша қойсақ қалай деген сияқты? Жоқ, оны ата-анаммен ақылдасқанмын мен. Екі үлкен ұлды сол кісілер қойды. Одан кейін енді кішкентай кенжеміз болғаннан кейін мен өзім қойдым. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Есіміңіз кім? Сәлеметсіз. Я тыңдап тұрмыз сізді.
Таныстырсаңыз өзіңізді. Мен есімім туралы айтайын деп едім. Менің есімім Қырықбір Гүлболат. А? Кім есіміңіз? Менің есімім Қырықбір Гүлболат. Қырықбір Гүл. Қырықбір Гүл? Иә, иә. Кім? Кешірерсін. Кім қойды? Менің есімімді нағашы әжем қойған. Аха, не мағына береді екен? Не себепті олай қойды екен? Анам 41 жасында босанған, соңғы кенжесі мен боламын, сол себепті 41 күн қойған есімімді. Жақсы, енді туысқандарыңыздың арасында үйде қалай атайды сізді? Гүл деп айтады. Жай гүл дейді. Өзіңіз осы уақытқа дейін ренжіген жоқсыз ба? Нағашыларыңызға, анаңызға неге мен 41 гүл деп қойды деп? Сөз өлен деген жоқпын. Өзім қазір тұрмыстамын, жолдасым аты Бек. Ал құжатта қалай жазылған? 41 гүл деп жазылған. Өзіңіз қазір нешедесіз? Құпия болмаса. Қазір 24-темін. 24-темін. Жақсы. Балаларыңыздың есімдерін өзіңіз қоясыз ба? Ата жесі қоя ма? Жоқ, ата жесі қояды. Есімдері білсек бола ма? Үлкен есімі Рамазан, екінші Ақтұрғын, үшіншісі Айбибі. Сіздің де ойыңызда осында есім беру жоқ па болашақта? Балаларыңыз өмірге келіп жатса, 40-та, 50-де? Енді оны білмедім енді. Оны да көремін. Осы есім үшін... Осы есім үшін өмірде бір ұялған, қиналған кездеріңіз болды ма? Жоқ, болған жоқ. Жақсы. Рахмет, хабарласқаныңызға рахмет. Қошемет. Қазақстанда қызық есімдер туралы сюжет көріп алайықшы. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті қазақстандықтардың тәуелсіздік жылдары балаларына қойған ерекше есімдерді атады. Алматы облысында 2011 жылы 1 желтоқсанда туған балаға тәуелсіздік есімі берілген. Басқа да есімдер қандай да бір оқиғаға сәйкес қойылған. Мәселен, Азиадаға байланысты 57 балаға Азиада есімін қойған. Саммитке байланысты 70 балаға Саммит, 17 қыз балаға Саммит есімі берілген. Бір балаға Нұрлы жол, 10 сәбиге Нұротан есімі берілген. Екі ұл және екі қыз балаға Мәңгілік есімін қойған. Теңге есімді 10 қыз бала бар. 3 бала Ақорда есімін алған. 2009 жылы 30 тамызда өмірге келген балаға Атазаң деп ат қойған. Тәуелсіздік жылдары 17 балаға Астана аты берілген. Елбасымен толық аттас адамдар саны 99. Статистика комитетінің мәліметіне сүйенсек, 51 Нұрсұлтан Назарбаев тұңғыш президент күні 1 желтоқсанда дүниеге келген. Бақытгүл ханым, сіз енді психологсыз. Қазақстандағы ерекше есімдерді естідіңіз, 41 гүл. Оның барлығы адамның мынау жалпы мінезіне қалай әсер етеді? Негізі ата-ана әрбір атты қоятын кезде баланы толық ол мінезіне, санасына сіңіп өседі. Атты шақырған сайын ол санаға сіңеді. Яғни ертең күні міне Бәйдібек Экспо, Экспо деп шақырып жатыр. Ол да ертең ортаға сіңеді. Үлкейеді, өседі, жас ерекшелік шақтан өтеді, ол да баланың психологиясына әсер етуі мүмкін. Және ол сол нәрсені санасына, бізде қазақта да мысалы бұрынғы кезде ата-бабамыздың бойынша жаңағыдай сол кездегі аттарды қойып келген ғой, жаңа саналы түрде. Негізі барлық нәрсені негізінде ата-әжелерімізге солардың айтуы бойынша қойған дұрыс деп ойлаймын. Мынау тәуелсіздік, Астана, мысалы жаңағы Азиада деген аттардың өзі бір ешқандай баланың бойына бір мағынасыз, мәнсіз дүние оның барлығы. Ол бала ертең өсе келе оның атын не деп іздейді де сонда сол кезде Экспо болды, Экспо кездегі қойылған сол бойынша немесе біз тәуелсіздік алдық. Ол бүкіл халықтың елдің атынан мысалы тәуелсіздік ал, оның барлығы мысалы ауыр жүк балаға, өте ауыр. Сол жағынан да ойлау керек деп ойлаймын. Иә. Біздің редакторымыз енді хабарлап жатыр, мына жақта WhatsApp-қа көп хабарламалар келіп жатыр екен. Соның бірі есімін қандай кім деп қойды дейсіз? Құйын? Қиын? Қиын деп қойған екен. 3 рет ота жасалған екен балаға. Міне. Енді оның ары қарай ата-анасы қайта ол қиын емес, жеңіл ат қою керек деп ойлаймын, өткені өмірі ары қарай жеңіл болу үшін. Ал енді орта жолдан есімді ауыстыруға байланысты.
не дейсіздер? Бұл туралы біздің дініміз не дейді жалпы? Осындай есімдер расымен өміріне қиындық тудырып жатса? Бұндай жағдайлар жалпы дінімізде өткен. Мынау енді ислам дініне келген кезде бәрі шариғатқа сай бола бермеді ғой. Әркім әрқалай сондай аттарды қойған. Тіпті сол Меккеде Лат, Узза деген пұттардың аттары болған. Сол пұттардың аттарымен де қойған екен. Немесе сол бұзақылықты, бір жаман мағынаны білдіретін аттарды қойған. Мұны көп осындай не жағдайларда пайғамбарымыз алейхиссалам сол сахабаларға кеңес беріп, өзі жақсы аттарға ауыстырып берген жағдайлар болған. Омар мырза, сіз енді Байды Бэкспоны көріп тұрсыз. 41 гүл хабарласты. Бірінші тестіп отырсыз ба бұндай есімді? Иә, бірінші тестіп отырмын. Жалпы мынау Шәкәрім атамыз айтады ғой. Ескілерше ескі қазыққа байланып мен тұрмадым дейді. Және де жаңалыққа құмар емес, қиқырақ дейді. Сонда қазақ сөз бар, қиқырақ деген. Қиқырақ деген жылт еткен нәрсеге құмар адамдар деді екен. Қиқырақ деген сөз бар екен. Қиқырақ сөз бе? Сонда мен өзім ойлаймын, ол бектер кетіп, бетеге кетіп бел қалады, бектер кетіп бел қалады дейді. Экспо да өтеді, Нұрсұлтан да өтеді, Нұротан да өтеді, бірақ бала қалады да. Баланың есімі оның тағдырына әсер етеді. Қазақ айтады ғой, атына зат сай болсын дейді. Кеше ғана бір жігіт кездестірдім, Абай Сайфолла деген журналист. Мен айтамын, сен атың Абай ғой десем, айтады, сен өзің қалайсың? Айтады, мен бала кезімнен Абай деп айтқаннан кейін енді мен дейді, аға дейді, мен жаман болу хақым жоқ дейді. Неге? Жұрттың бәрі айтады дейді, мысалы бір ұятсып қойсам, ей, сенің атың Абай ғой, сен мынау не жүрсің сенің? Яғни Абай деген есім дейді, мені дейді, бір прожектор сияқты дейді, мені оңға солға шығармайды дейді. Сол есімнің несімен келе жатырмын дейді да мен. Жақсы емес пе ол? Өте жақсы нәрсе. Сонда мен өзім ойлаймын, Бәйдібек деген есімнің өзі жетеді ғой. Албан соған дулатты тудырған әулие Бәйдібектің есімі аз ба бұл кісілерге? Спо не үшін керек? Иә. Мейрамбек мырза, айтыңызшы, экспо не үшін қажет болды? Әлде мысалы, ол қазақ дейді ғой, атың шықпаса жер өрте дейді мысалы. Жоқ, негізі тарихта қалғыңыз келді ма шынымен? Жоқ, ол тарихта қалуы бар. Атақ құмар, жылтыраққа құмар нәрсе емес бұл. Бұл өзім солай қойғым келді. Жарқырап жүрсін дедім. Мысалы мынау Бәйдібек бабамыз жаңа Дулат деген өзінің кенже несіне, немересіне ат қоятын кезде, кезінде мына Ніл өзенінің бойын мекендеген Дулул деген тайпа болған екен. Сол тайпаның жаңа жаугершілік заманда батырлары көп, керемет. Сол тайпа сияқты менің де осы ұрпағым келешек сондай батыр болсын деп, ырымдап Дул деген сөзін алып, соңында ат деген сөзді қосып, Дулат деген содан шыққан екен. Қазіргі ұлы жүздің ең көп ұрпақтары осы Дулаттың ұрпақтары, Бәйдібек ең көп тараған. Сондықтан ол жерде бір қызықтанға құмарланып, атағымды шығару мәселесінен ондай нәрсе емес. Өзім солай. Ал жұбайыңыздан сұрайыншы, сізге алғаш естіген кезде осы есімді құлағыңызға оғаш естілген жоқ па? Жоқ, алғаш біз Бәйдібек қоямыз деп жүрдік. Кейін туылына бір ай қалған кезде осылай жолдасым экспоны қосты. Жаңа заман талабына сай дейді ма? Сондай. Бірақ бірден мен құлағыма оғаш естілген жоқ. Мен ешқашан ана ретінде балдарының атына таласқан емеспін. Менің міндетім тек қана аман есен өмірге әкелсем деп. Сондықтан да экспо қосылғанына мен ешқандай қарсылығым болған жоқ. Осы экспо көрмес сияқты жүрген жерде жарқырап жүрсін дедім, көрмес сияқты көшбасшы болсын дедім. Жалпы менің жан-жағымда танитын адамдардың көбісі ерекше есімді балалар болсын, таныстарым болсын, сондай бір көптің ішінде ерекшеленіп тұрады, атына зат сай болып тұрады. Сол менің өзім ниетімде қалып кетті да. Сол себептен мен қарсы болған жоқпын. Одан кейін бір мынандай дүние бар. Енді бала ертең 18-ге толғаннан кейін өзіне ұнамай жатса, өз АХ бөлімінің мамандары да біледі оны, кез келген адам біледі. Өз спосын алып тастаса да Бәйдібек қалады ол. Ал АХ бөліміне қаншалықты осындай өтініштермен келіп жатады 18-ге толған кезде, маған бұл есімім ұнамайды, өзгертейік деген сияқты? Статистикамыз не дейді, Айғаным ханым? Негізі заң бойынша 16 жастан бастап бала өзінің атын өзгерте алады. Ата-анасының келісімінсіз. Бізде ондай жағдайлар көп пе елде? Көп дегенде дәл осы биылғы жылы Нұрсұлтан қаласы бойынша 1000-нан асады аты жөнін тегін әкесінің атын өзгерткендер. Нақты атын өзгерткендер бізге белгісіз, енді атын, әкесінің атын тегін өзгерткендер 1000-нан асады. Қандай есімдерді өзгертті, есіңізде ме? Бір-екеу ол Дулаттан Диасқа өзгертті, мысалы үшін
Дулат Дәулетұлы болатын, бірақ Диас Дәулетұлы болып өзгерді. Айша бибі Бибінұрға өзгертті. Мысал үшін Айша бибі өте қиын алып жүрген деді. Өмірде ол атты. Толқын. Сіз айтқан кезде, мынау ат есім қою, ат қою бар ғой. Ол ата-ананың мәдениетіне байланысты. Мәдениетіне, ұлттық санасына байланысты. Мысалы, ұлттық санасы биік ата-ана қашанда сол есім қою арқылы елінің үмітіне жалғанып отырады. Елдің үмітін ақтайтын, елдің көсегесін көгертетініне ат қою керек адамға. Ал енді бір нәрсе айтайын сіздерге. Талдықорғанда Бесен Құранбек бауырымыз бізді қонаққа шақырды. Кеше ғана туған күні болды, туған күн құтты болсын Бесекеңнің, елдің азаматы ғой. Сонда ана Текелінің Қызыл Ауыз деген жайлауында біз 10 күн қонақ болдық. Сонда бір малшылар қонаққа келеді бізге. Сонда бір жігіт келді, аты Радж екен. Қазақ. Қазақ Радж. Үйлі, әлі үйлі күйлі болмағанда, сөз бе? 40-тан асып кеткен жігіт. Сосын мен айттым, сен неге осылай жүрсің? Үйің жоқ, күйің жоқ, қатын балаң жоқ. Деп айттым. Сені кім аямай қойған осындай атты? Енді әкем сол кезде Радж деген есім әгі, енді фильмі не болды ғой? Я, Радж. Қатты сұрапсыз ғой, әмен сұрапсыз ғой. Я, сонда ана жігіт кәдімдей жылап жүрді. Сосын айтты, аға мен атымды өзгертіп беріңізші деді. Мен де ел қатарлы үйлі баранды болғым келеді, мен Радж болғым келмейді деді. Мен Радж болдым осы қызға дейін. Содан қандай есім саған ұнайды деген, Рахман деген есім ұнайды деді. Сол жайлауда, Қызыл Ауыз жайлауында азан шақырып атын қойып бердік. Мен енді сосын айттым, ал керек. Міне енді қазір кімде кім Радж деп айтады, соның аузы қисайып қалсын. Жақсы, айтқанды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Мхм. Мен бұл Қызылорда облысынан хабарласып тұрдым ғой. Жақсы. Махамбетов ауылынан. Мхм. Айта беріңіз. Біздің ауылда Гүлназ Беладинді бақ қойды баласына. Билайн? Бен Ладен. Бен Ладен? Мхм. Иә. Енді. Осы 20 шақты жыл болып қалды. Бен Ладен деген қазір үлкен жігіт болды қазір. Иә. Иә. Сіздер не дедіңіздер? Оны біз ол қалай болды десе, бұрын осы Бен Ладен бар кезінде қойылған нәрсе сол. Кейін оны ол. Қазір 20-ға келіп қалды ол жігіт. Қалай деп атайсыздар? Айтпаймыз. Бұл оны сол атымен атайды, ауылдағы жігіттер бәрі кісілер қазір жұмыс істейді. Оқу бітірген. Бір. Бен дейді. Бен Ладен дейді. Иә, аты солай аталады. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Енді қазақта көті бар деген ат бар, көті бар батыр. Иә. Сол бір күні көті бар батырдың ауылына бір ақсақал кепті. Сосын ергіп отырған батыр ергіп үйінде отырса, жау жоқ, іші пісіп отқан ана қуаныпты ақсақалдың келгеніне. Сосын шай ішіп отырып сұрапты, ақсақал атыңыз кім депті. Менің атым Адыраспан депті. Сонда ана ергіп отырған батыр айтты. Құдай-ау, Адыр қайда, Аспан қайда? Екеуінің арасында қандай байланыс бар? Қазақты осылай ат қояды екен де, сонда ақсақал айтты. Ей, қарағым-ай. Қазақ бірінші өзің дәстүріндегі атты қояды. Дәстүріндегі ат болмай қалса, екі бұттың арасында атты қоя салады деген екен. Осы жерде. Омар көкемізге айтайын дегенім, мысалы баған айтып жатырсың, Абай деген осындай бауырымыз бар, осындай ол өзінің Абай екен, мысалы көп қателік жібермеуге тырысады деп, мысалы Абай атымен. Мысалы жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз, бірақ мен осы өзімнің атын қойдырмайтын едім деп. Мысалы егер ол кісілер, мысалы сіздің балаңыздың, сіздің есіміңізді қойса өзінің баласына, мысалы ол осы көкеміз сияқты үлкен танымал азамат болайық деп, мысалы ол да бір басқа нәрсе істемеу. Иә, ол жаман ба дейді? Ол мен айтып отқан жоқпын. Мен мысалы менің атыма қойып отқан адамдар бар, рұқсат сұрайды, сіздің атыңызды қояйық деп едік. Мен айтам, қарсылық жоқ, менің атым емес ол. Ол ана халифаның аты, әрбеден сол. Ол Омар Хайямның аты. Ана кім айтты дейді ғой әгі? Жұмадай Жақыпбаев. Омарды білген болады Хайям, Омарды білмеген Хайям деп болмайды деп. Осы жерден жарнамалық үзіліске. Сондан мен атыма қарсы емеспін. Келіндер қайын жұртына қандай ат қою керек? Жігіт, мырза жігіт, төре жігіт, ерке қыз, ботақан деп.
еркелетті деп солай ат қойды. Есімін өзгерткен бойжеткенге жаңа есімі неге алмай қалды? Құжат алған кезде Пазия ғып түбегейлі өзгертіп жіберген. Содан бері Пазия аталып келем. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет. Біздің бүгінгі тақырыбымыз есімім менің ерекше деп аталады. Омар ағаның енді сәл-пәл бұзықтау әңгімелері біздің көрерменнің құлағына жағып жатқан сияқты. Осы орайда инабатты келінді шақырмасақ болмайын деп тұр. Келіңіз Айдана, қайын сіңілілері мен қайынлеріне әдемі есім беріп жүрген Айдана ханым. Қош келдіңіз. Айдана, алдымен сіз туралы аз кем ақпарат біліп алайық. Мен Ысқақ Айдана Әділбек қызы. Алаштың анасы атанған қазақ дәстүрінің нағыз дәстүрін иісі шыққан Қызылорда облысында дүниеге келдім. Қазір жасым 24-те. Өзімнің мамандығым негізі қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Қазіргі таңда бала күтіміне байланысты үйдемін. 2004 жылы қыркүйек айында тұрмыс құрдым. Тұрмыс құрғаныма 5 жыл болды. Аллаға шүкір, екі бөпеміз бар. Бөпелерінің аттары Санжар, Ахмедияр. Жолдасым өзі екі ағайынды. Қазақтың салт-дәстүрлерін өте жақсы көремін. Қайын інім бар. Қайын ініме сол тұрмыс құрған күннен бастап есім қойдым, ат қойдым. Жақсы, Айдана. Енді анаңыз үйретті ме ат қоюды? Жалпы Қызылорда салт-дәстүрді ұстанған мықты ел ғой енді. Әлде түскен жеріңіз айтты ма? Өзім негізі қазақи тәрбиеде өстім, және де келін болып түскен әулетімде де қазақ дәстүрлерін жақсы сақтаған. Сол келін болып түскен күннен бастап, жолдасымның жалғыз інісі қайын ініме ер жігіт деп есім қойдым. Неге олай қойғаным себебім, нағыз ер жігітке тән қасиеті бар, мінезі бар, өзі салмақты, сабырлы. Күйеуіңіз риза ғой. Иә. Өздері ше, қайындарыңыз. Иә, әрине. Көпшілікте де солай атайсыздар. Иә. Ал қайнағаларды? Қайнағаларымды әрине атымен атамаймын. Аға, көке деп атаймын. Оларға ат қоймайсыз ба? Ақ-көке жоқ. Ақ-көке деп атаймын. Неше қайын сіңілі, неше қайыныңыз бар? Әрине көп қайнына қайын сіңілдерім жақын деген мырза жігіт, төре жігіт деп қойдым қайын сіңілдеріме, ботақан, ерке қыз деп есім қойдым. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, әуелі қосып көрейік, сосын әңгімемізді жалғастырамыз Айданамен. Сәлеметсіз бе? Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Қарағандыдан боламын, өзің есімім Омида. Есіміңіз кім? Мен ұлым артында үлкен қалымен туылған. Соны өзің атын қою керек бі, соны мамандардан сұрайын деп звандап тұрған. Негізі есімі бар, е, ұлыңыздың? Иә, өзің есімі бар. Есімі Темірлан. Иә, есімі бар. Иә, Қасан Мырзадан сұрайық, жақсы. Үлкен болып барады. Түсіндіңіз ғой сұрақты? Иә, енді Тамерлан деген аты өте жақсы, сол атта қала берсін. Оның бір дене өзгерісіне байланысты, немесе басқа бір жағдайлармен оны өзгерту шарт емес. Сондықтан кейбір сондай жағдайлар болады енді. Сол кейбір нені ырымдап, атын өзгертіп жатады. Егер өзінің сондай бір жақсы ат болып жатқан болса, оны өзгерту шарт емес. Сонда қалды қосуға? Жоқ. Қосу қажет жоқ. Қажет жоқ деп отырсыз, е? Жақсы. Енді жалпы мына осы тәуелсіздік алғаннан кейін бір хабар болды, осы хабар арнасы. Сонда Германиядан келген, Мюнхеннен келген бір қазақ жұбын көрсетті. Сонда олардың көп жылдар бойы баласы болмаған екен. Содан кейіннен 10-15 жылдан кейін бала көтеріп келіп жатқан кезде
келе жатқан кезде бір ақсақал айтыпты, мына баланы әулиенің басынан барып сұрап алыпсыздар ғой депті да. Оны қайдан білдіңіздер дегенде, жаңағы баланың оң жақ жаңағы сырғалығы бар ғой, мына соның астында мынадай теңгедей қалы бар екен да. Сонда жаңағыдай Алланың досы, е Алла тағала осы досыңның құрметіне бала бер деп сұраған екен ғой, әдебі солай екен өзі. Сонда сол бала ұл беріпті. Алпамыста да бар, Қобыланда да бар. Сонда қазақ сондай балаға, ерекше балаға мындай ат қояды: Қалдыбай, қыз болса Қалдыгүл, немесе Нысанбай, Нысаналы деп қояды. Бұл негізі өте дұрыс ат, неге? Өйткені ол баланың өмірге келуі ерекше екендігін әйгілейді де. Сондан жалпы мынау атты дұрыс қою керек. Егер ондай үлкейіп баратса, осындай қоюға болады Қалдыбай деп мысалы. Мен пікірімше. Жалпы мынау ағылшындар айтады ғой. Ағылшындарда мысалы кеме бар ғой. Мысалы кеменің өзін олар жаңағыдай адам сияқты қабылдайды екен ағылшындар. Сонда да олар айтады екен, кеменің атын қалай қойсаң, солай жүзет дейді. Сонда мен өзім ойлаймын, осы атты егер ақылың жетпесе өзіңнің, жаңа бұл жерде өзің білімге салынбау керек. Ақылың жетпесе сұра, ақылдас, пікірлес, көмек сұра. Неге? Өйткені ол баланың тағдырына әсер ететін несі, ол ойыншық емес ол. Бірақ кім қойғанда да айналып келгенде ата-ана сұралады, иә? Көркем есім үшін. Солай ғой. Ал енді мына әулие әмбелердің басына барып түнеп, Алладан бала тілейтіндер туралы. Осы дұрыс па? Енді мәшһүр Жүсіп атамыздың басында былай деп жазылып тұр. Жақсы жаман демеймін, бай кедейге бөлмеймін. Кім әуелі аузына Алланы алып, содан кейін сұраса, соны желеп жебеймін дейді. Бұл енді мәшһүр Жүсіп болсын, Бекет ата болсын, Қара Бура әулие болсын, барлығының басында осындай тәртіп бар, жазылып тұрады. Сонда ол баланы біз әулиеден сұрамаймыз. Осы әулиенің құрметіне бер деп сұраймыз. Бұны Омар ағаның пікірін білдім енді. Хасан мырза, сіз не дейсіз? Дұрыс, Омеке дұрыс айтып жатыр. Мына тәуассүл деген осындай бір ереже бар. Жалпы не сұрайтын болсақ, ол Құдайдан сұрау керек. Бірақ араға мысалы мына осындай бір әуле сияқты, осындай бір мәртебесі биік болсын, осының құрметіне, ой Алла Тағала маған бір ұл перзент бер, немесе қыз перзент бер деп барып сондай бір жоралғы жасауға болады. Бірақ ол жерге барып түнеуден мақсат дәл сол әулиенің өзінен сұрау деген емес. Бірен сол зиярат ету, сол жерге барып бір Құдайға дұға етіп өзіне керекті, қажетті нені дұғаларды сұрау деген. Сосын түс көріп жатамыз, иә? Аян беріп жатады. Осы қаншалықты дұрыс нәрсе? Иә, енді мынау негізі аян арқылы мысалға осындай есім бер деп жатады. Жорып жатады мысалға. Иә, енді түске қарап негізі шешім шығарылмайды. Оған енді сүйеніп қалмау керек. Бірақ пайғамбарымыз алейхиссалам осы туылар кезде анасына сол түс көрінген, атасы көрген, осы ұл перзент болады, оның атын Мұхаммед деп қой деген, ол өзінің Амина анасына да көрінген, атасына да көрінген. Дүниеге келгеннен кейін сол Мұхаммед деп қойды. Ал енді бізде осында жағдай болатын болса, енді түс ол аян. Егер шынымен сол аяндағы аталып жатқан, аян берілген есім шариғатқа ешқандай қайшылығы болмаса, ол жақсы ат болса, оны қоя берсе болады. Түсінікті. Айдана ханым, енді сізге қойсақ қайтадан. Сізде бір әулетке келін болып отырсыз, біреулерге жеңгесіз, иә? Сізді де мүмкін ат қойып еркелетіп жүрген қайын сіңілдеріңіз бар шығар. Негізі үйде өзім үлкенімін, үйдің басқа жеңгелерім еркем деп атайды мені. Жақсы. Осы келіннің ат қою жайында сюжет көріп алайықшы. Халық дәстүрінде адамға құрмет көрсетудің жолдары көп. Соның бірі ат тергеу. Ұлт дәстүрі бойынша әйелдер атасының, қайнаға, қайын сіңлісінің атын атамай, өзіне лайықты ат қойып, мырза қайнаға, бай атам, тентегім, еркем, әйел болса, шебер шешей, аға же, сырғалым деп атайды. Жеңгелер жағы небір күлкілі аттар да қоя береді. Мысалы, тапалды сұңғағым, жайбасарды жүйрігім дейді. Мұның бәрі шын мәнінде сыйластық пен құрметтің ерекше белгісі болып табылады. Ер адамдар да ақсақалдар мен өзінен үлкендерді ата, әке, ереке, жәке, сәке деп құрметтеген. Бұл да осы ғұрыптың бір түрі. Ат тергеу біздің халқымыздың адам сыйлау жөніндегі ізеттілік, көргендік, кішіпейілдік қасиеттерінің биік көрінісі. Өзінен үлкен адамның атын тура атау анайылық болып табылады.
Бізге хабарласып жатқан көрермен өте көп екен. Соның ішінде редакторларымыз айтады, өзімнің есімім Самұрық, күйеуімнің есімі Қазына дейді. Ал естімеген елде көп дейді жаңағы. Мысалы, Гүлназ енді қарындасым айтып отыр ғой енді. Гүлназ мен кіші болған деген атын айтып отырмын. Жалпы мынау қазір Омар аға дейді де мысалы. Қазақтың әдебінде мысалы, кісінің атын атауға болмайды. Маған бір аға айтатын, Мартбек Тоқмырза деген мен досым журналист өтіп кетті өмірде, сол айтатын Мартбек аға деген, дей, сен мен не атымды айт, не аға деп айт дейді. Сонда негізінен қазақта еке деген жалғауды қосады екен. Еке, еке ұлысы деген болған қазақта. Еке деген ол дұрыс дейсіз ғой. Жоқ, түрік тілінде өзіміздің тілде ұлы деген мағынаны береді екен ғой. Ұлы. Сонда мысалы Омар деген Омеке десеңіз, ана ваше величество деген мағынаны береді екен. Қанеке, әбеке, әужеке. Сонда қазіргі кезде мен өзім ойлаймын осы хабарды пайдалана отырып. Жалпы мынау адамның атын атамау керек. Мысалы Омар болса Омеке. Қасеке. Бәке. Бұл кейбіреулер айтады, ана жол мысалы айтты, мысалы парламентте Бәке Сәкенді қойыңдар. Бұл ресми атаңдар, ич, ич. Бәлен бич деп. Біз мысалы жапондар Сиосан, Бәленбай сан дейді де парламенттің өзінде. Неге мысалы біз өзіміздің қазақ жерінде отырып орыстың жаңағыдай ат тергеу дәстүрін пайдалануымыз керек. Біз қазақпыз ғой. Ол қазақ парламентте де қазақ болу керек. Ол сенатта да қазақ болу керек. Ол Мырза ханым деп жатсақшы. Ханым деп мысалы көрінген қатынды айтуға болмайды. Ал керек болса. Мысалы Тұрмағанбет Тілеуов айтады ғой. Ерін күткен қатынды ханым десе болады дейді. Ал енді мынау ерін сыйламайтын, еріне хан емес құл сияқты қарайтын қатындар ханым деу обал. Ол сөзге обал. Сонда ханым деп аталу үшін ханымға лайықты болу керек. Мен сөйлеп ойлаймын. Омеке бұл туралы енді басқа да бір тақырыптарға сізді міндетті түрде сарапшы ретінде шақырамыз. Мына жігіттерден сұрайық енді. Бекзат Саттархан, Шәмші Қалдаяқ, сендерге енді Беке, Шәке деп жатса ұнай ма? Былай жақсы негізі Шәке мысалы Беке деп. Бірақ мысалы қазіргі былай немен қарасақ үлкен кезде ғана айтады да мысалы ол кісілерді ше. Қазір айтпайды ешкім. Қазір мысалы ешкім. Кейін айтып жатса қарсы болмайсыңдар ғой. Мен өзі әкеміз олай айттырмайды деп айтпайсыңдар ғой ешкім. Олай айтылса болады негізі. Бірақ мысалы қазір біздің араласатын ортамыз мысалы тек жастарға мысалы бәрібір Шәке мысалы Бәке деп айта алмайды. Өйткені ауылды кісілерде де байқаймыз мысалы бір біріне осындай Еке деген бір тілекесті жалғап жатады мысалы. Жақсы. Және тағы бір айта кететін болсақ жаңа Омеке осы әкесінің атын қойған дұрыс емес деп айтып жатыр ғой. Сол сөзге айта кететін болсақ мысалы сіз бағана Абай ағана айттыңыз ғой осындай оған фонар сияқты атын қойғаннан кейін өзіне күш беріп отырады деп. Ал әкесінің атын қоса алатын болса ол мүлде жауапкершілік емес па оған? Мысалы сіздің әкеңіздің атыңызбен бірге бір бала алып отыратын болса оған екі есе жауапкершілік емес пе? Екі есе оған ешқандай қисық жолға түсуге болмайды ғой оған. Енді бұл кісі оған қарсы болып отыр ғой. Енді мен сіздерге айтамын, мынау қазақта бір сөз бар өзі. Қышыған жерден қол кетпейді, қышыған жерден сөз кетпейді. Иә, бұл негізі былай екен. Қазақтың дәстүрі бар өзі. Дәстүрде ат қойған кезде әкесінің атымен қатар қоймайды. Осыған тоқтайық. Қазақ айтады ғой, аталы сөзге арсыз ғана тоқтамайды дейді. Тоқтау керек та болды. Ол жарайды енді, ол қойып қалған екен, енді жарақсы, енді алып жүре бересің. Бірақ мен неге айтып отырмын? Бұл жаңағы нәрсе неге айналып кетпесін деп жатырмын үрдіске. Өйткені дәстүр бар бізде. Біз қазақпыз, біз араб емеспіз, біз түрік емеспіз, біз ағылшын емеспіз. Сонда біздің есімімізден қазақтың есі шығып тұру керек. Және қазақтың болашағына әсер ететін, салт санасын оятатын анау отаршылдық кезеңде басылып қалған, құл болып қалған қазақтың санасын оятатын есімдер қою керек қазір. Мысалы қазіргі кезде Әлихан, Міржақып, мынау қазақ үшін жанын берген азаматтар көп қой. Ахмет, Мағжан деген есімдер көп қойылады. Неге? Өйткені ол тағы қайталап айтамын, мынау ағымдағы саясатқа экспо дейме, саясат неше Нұр Отан дейме қойға болмайды. Неге? Өйткені бұның бәрі өткінші жалған нәрселер. Бірақ нәрсе қалады. Ол ел қалады. Ел қалады. Және елдің қамын жейтін ерлер. Мағжан айтады ғой, сенің атыңды ел ұмытса да жер ұмытпайды, жер ұмытса да жел ұмытпайды дейді. Сол жерге, желге сіңген есімдерді қою керек қой.
Мысалы бірақ бұлай да болады. Омекеңнің қызық әңгімелерін біз жарнама кезінде де тыңдай береміз, иә, құрметті көрермен. Біздің бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Есімім менің ерекше» деп аталады. Жарнамадан соң өзгерткен есімі өзіне ұнамай қалған бойжеткенмен әңгімелесеміз. Арнадан ауыспаңыздар. Әлеуметтік жобасы біздің бүгінгі тақырыбымыз «Есімім менің ерекше» деп аталады. Бүгінгі бағдарламамызға ерекше есімдердің иелерін шақырып отырмыз. Қояр сауалдарыңыз бен айтар пікірлеріңіз болса, төменде көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар. Ал менің қолымда мінекей WhatsApp желісіне келген хабарламалар, соның бірең сараңын оқып кетейін. Саламатсыз ба, менің есімім енемнің аты награда дейді, нағаш апам медаль дейді. Мысал үшін. Одан кейін, менің апамның есімі миллион, өте ерекше есім дейді, ондай есім әлі кездестірмедім дейді. Өзі баға беріп қойыпты. Менің есімім баяғы гүл дейді. Қызымның есімі күнде гүл. Иә, біздің бір алыс туысқандарымыз немересіне Ермұхамбет Әли Баба Бекқали деп есім қойды дейді. Қазір ол баланы Мұхан деп атап кетті. Үлкен жігіт болды, үйленді дейді. Ал есімім менің боқтырма дейді. Енді мына жерде жаңа Радж деп айтып қалдыңыз ғой, Бобби деген есім бар екен. Үнді киносының құрметіне қойылыпты дейді. Осылай-осылай кете береді. Енді оның барлығын оқып тұратын уақыт жоқ. Ең қызық деген есімдер осы болды. Ал біздің келесі қонағымыз есімін өзгерткен, алайда қазір жаңа есімі өзіне ұнамайды. Қарсы алыңыздар, студияда Пазия ханым. Келіңіз. Пазия ханым, өте көңілді кірдіңіз ғой. Эфирдің барысын көрдіңіз ғой. Иә, өте қызықты болды. Менің де есім осындай бір ерекше тақырыппен келіп отырғаннан кейін бағанан бері қарап отырдым. Жақсы, алдымен сюжет көріп алайық. Аты жөнім Қуандыққызы Пазия. Жасым 29-та. Қытай Халық Республикасында 1990 жылы сәуірдің 26 жұлдызында туылдым. Өзіміздің отанымызға 2001 жылдары келдік біз. Музыкалық білім мамандығын Ұлттық қыздар университетінде бітірдім. 2013 жылы түсіп, 2015 жылы тәмамдадым. Қазіргі таңда магистратурада педагогикалық өлшем мамандығында соңғы курсымды оқып жатырмын. Дубляжбен айналысқанды жақсы көрем, арнайы ешкімнен сабақ алған жоқпын. Өзімнің қызығушылығым жаңағы көріп отырып, естіп отырып, тыңдап отырып, адамдардың дауыс бояуын, үн бояуын өзім есте сақтап, жаңағы өлеңдерге, немесе қысқа фильмдерге дауыс беріп, соның өзім жаңағы жеткенім, енді дубляж жасайым арнайы деп айта алмаймын, өзімнің қызығушылығым. Дубляжға қызығам дедіңіз, иә, Пазия? Иә. Тәжірибе бар ма бұл салада? Жалпы ешкімнен арнайы сабақ курстарын алмадым. Өзім жаңағы кинофильмдерді қарау арқылы, жаңағы дубляждан орысша небір жаңағы курстар жүргізіледі ғой YouTube каналында. Солардан қарап, өзім жаңа тыңдап, сондай бір үзінділерді оқып, өлеңдерді оқып, өзімнің жаңа тембрімді соған бейімдеп, сондай мақсатта. Бір қысқаша үзінді естісек бола ма? Әрине. Біржан Сал фильмінен үзінді оқып берейін. Бәйпішесінің рөлінде. Мен қартайыппын. Мен қартайыппын, Біржан. Сенің ноқтаны керіп сұранып тұрғаныңды да байқамаппын. Жанымда қимастықпен жүргеніңді де сезбеппін. Ер мұраты қатын қартайтып, төсек жан қыртып, қызық көру. Қошы біздеп қойыңыздар. Әйттің әйті қайқатын алып жатқанда, менің бір жаным неге алмасқа? Жақсы. Талай ханымдарға ой салып қойды сөйтіп. Бір жаным айта кетейін. Бір жаның фильмінен үзінді оқып. Ал енді өзіңіздің... Бұлдар қоғамдағы мына біздің осы ерекше есімдер секілді актуальный проблема деп айтамын. Негізгі өзекті мәселе деп. Ойлаймын, сол себепті де бұны осымен байланыстырып, оқып беруді жөн көрдім. Жақсы. Ол тақырыпқа да келе жатарсыз, енді есіміңізге оралайықшы. Пазия деген не мағына береді? Пазия деген есім былай пайда болған. Мен Қытайда туылған кезімде мені Роза Гүл деп азан шақырып қойған екен.
Роза Гүл деп. Сол кезде Роза Рымбаева ханымның әншіміз «Куә бол» әнімен радиодан біздің Қытайдың қазақтары тыңдайтын. Сондағы жаңағы бір күн бұрын Оразайттан туылғам ғой, Оразайттан бір күн бұрын. Сол кезде жаңа Роза Гүл деп сол есімді байланыстырып, Роза апасындай болсын деп қойған екен. Одан барып әжем жаңағы туу туралы куәлікке Назира деп жаздырып жіберді. Роза деген енді есім біздің Қытайдың қазақтарында көп қолданылмайды ғой. Сонда есіне түсіре алмаса керек әжем барып. Сонда Назира деп жаздырған. Бұны қытайлар біз мында Қазақстанға келген кезде Назия деп өзгертіліп кеткен құжатта. Назия деп аталып келдім мектеп кезінде, жаңағы осы жерде. Сосын алғанда бұны 16 жасымда куәлік алар кезде нының сызықшасын төбесіне шығару арқылы бұны пазия қып жіберген. Содан міне пазия боп аталып келе жатырмын. Вау, қызық. Ұндай-ұндай болып тұрады, е? Ахаж бөлімі. Бұндай жағдайлар кездесе ме бізде? Алдарыңызға келетін шығар? Бір әріпті басқаша жазып жүрген кездер, е? Жиі кездеседі ондай жағдайлар. Енді қазір ойыңыз қандай, Пазия ханым? Жалпы енді бұл атыма қатты ренжімеймін, ризамын. Бірақ мектеп кезінде балалар Назия, Пазия деген қос атпен атайтын мені. Өйткені мектеп кезінде Назия болып келдім де, жаңағы 10-шы сыныпқа жақындағанда менің атым Пазия болып кетті. Содан Назия, Пазия боп аталып жүрдім. Кішкене комплекс болды менде. Ұялатын болдым. Біреумен танысқанда атымды айтуға қымсынатынмын. Өйткені бастапқыда қабылдай алмағаннан кейін ол психологиялық соққы болады ғой адамға. Сол қазіргі күні, енді қазіргі күні тіпті бакалавр мамандығын оқып жүргенде де ұнамайтын еді. Қазіргі таңда мына магистратураға түскелі бері атым өзіме қаттынап жатыр. Неге? Қазір ерекшелеп бір біз мына өзі оқып жатқан ұлттық қыздар университетінде ерекше мамандықты оқып жатырмын қазіргі таңда. Педагогикалық өлшем деген. Бұл бертін келе келген мамандық. Бізге осы жылы 2018 жылда 150 грант бөлген. Сол гранттың біреуі мен магистратурада. 5 группада. Атым Пазия, педагогикалық өлшем мамандығында оқимын десем бетіме бәрі бежіріп қарайды. Бұл не, қандай мамандық, атың қалай деген секілді. Үйрендік бәріне. Жалпы тілшілер ат өзгертуге байланысты құжаттағы сюжет дайындаған болатын, соны көрейікші. Тегін ойдан құрастыруға тыйым салынған, бірақ азаматта өзіне ұсынған есімді таңдауға рұқсат. Есіміңізді өзгерту үшін алдымен азаматтардың хал актілерін жазу өкілетті органына акт жазбаларына өзгеріс енгізу туралы арыз жазу қажет. Өзіңізбен бірге мемлекеттік қызмет көрсету стандартында көрсетілген құжаттар тізбесіне сәйкес толық құжаттар пакеті болуы тиіс. Есіміңізді ауыстырғыңыз келетін өтініште неліктен мұндай шешім қабылдағаныңыздың себебін міндетті түрде жазасыз. Мысалы, есім құлаққа жағымсыз естілсе, айтылуы қиын болса, және тағы да басқа себептер болуы мүмкін. Есімді ауыстырған кезде де баж салығы 481 теңгені құрайды. 7 жұмыс күнінде дайын болады және бұл процесті жылдамдату қызметі жоқ. Акт жазбаларына өзгеріс енгізілгеннен кейін жеке куәлікті рәсімдеуге өтінім беру мүмкін болады. Мемлекеттік қызмет көрсету стандартында көрсетілген құжаттар тізімі мынадай. Өтініш, жеке басты куәландыратын құжат. Туу туралы куәліктің түпнұсқасы мен көшірмесі, некені қию туралы куәліктің көшірмесі, кәмелеттік жасқа толмаған балалардың туу туралы куәлігінің көшірмесі, баласы асырап алуды, не әке болуды анықтау туралы куәліктің көшірмесі, некені бұзу туралы куәліктің көшірмесі, 3-4 форматтағы 2 сурет, мемлекеттік баждың бюджетке төленгенін растайтын құжат, қызметті алушы атын, әкесінің атын және тегін ауыстыруының себебін растайтын қосымша құжат. Енді Пазия, егер болашақта атыңызды өзгертем десеңіз, осы құжаттар есіңізде болсын. Рахмет. Жалпы, мынау студенттік өмірде болсын, иә, достармен кездесіп, танысып жатқан кезде алдымен Назия деп айтасыз ба, әлде Пазия деп танысасыз ба? Мен үйдің тәрбиесі бізге әрқашан шындықты, біреудің ала жібін аттамауды үйреткендіктен, жалпы мен әрқашан шындығын айтып отырам. Қазірге енді документ жүзінде Пазия деп танысам барлығы менен. Бірақ мені туған туысқандарымның бәрі Роза деп таниды. Пазия деп танымайды ешкім мені. Құжат бойынша ешкім атамайды. Енді осы орайда Назия дегеннен кейін өзімнің есімім сырында айтқым келіп отыр енді. Мен негізі Гүлназ емеспін, азан шақырып қойған аты Гүлназия. Ол есімді әжем берген екен. Онда да ол кісі ұмытып жүрсе керек,
біресе Гүлзат деп айтады екен, біресе қалай еді жаңа өткен жолы бір естіп едім деп. Сөйтіп мені Гүлназия деп қойған екен. Енді менің де кінәм жоқ, жұрттың бәрі Гүлназ деді. Кейін келе мен Гүлназия десем, тағы бастайсыңдар, осы сендер есім өзгертіп деген сияқты бір сынға қалам ба деп осы Гүлназ болып қала бердім. Ол қаншалықты дұрыс осы есім Гүлназия деп азан шақырылған, бірақ Гүлназ деп аталып жүр. Гүлназия. Барлық жерде мен толтырам Гүлназия. Имам Хасан мырза, не дейсіз бұндай кездер? Енді бұл ат қою енді ата-ананың енді міндеті болып саналады. Сол кезде атты сол өзгертпейтіндей, өзіне ұнайтын, үлкен болғанда да ешкімнің сол ана үстінен күлмейтіндей осындай бір атты таңдап алу керек. Ал енді азан шақырылғаннан кейін, әрине ол жақсы ат болған екен, оны толық аталу керек. Оны қысқартып, немесе мағынасы өзгертетінде оны өзгертіп жіберу ол болмайды. Немесе толықтай мынау неге өту керек. Егер ат өзгертетін болса, тағы да азан шақырып, қайта сол Гүлназ деп ат қойып алғаныңыз дұрыс болатын шығар. Умар аға сияқты ма, 40-та раджыға құлағына басқа. Енді мен бір осы туралы мен пост жаздым, өйткені мен құлағыма сондай түрпідей тиетін, сондай бір ұнамайтын маған бір атау бар. Мен өзім зерттеп жүрген тақырыбым, өмір бойы сол өмірімді сол бағыт қарнаған ол Абай тақырыбы. Сонда қазіргі кезде Абай Құнанбаев деп айтады. Абай Құнанбайұлы дейді де, осы маған ұнамайды. Бұл қате бүкіл жағынан, стилистикалық жағынан болсын, семантикалық жағынан болсын, тәртіп емле жағынан болсын қате. Неге? Өйткені шын мәнінде Абай атамыздың шын аты, азан шақырып қойған аты Ибрахим Құнанбайұлы. Ал Абай ол лақап аты, псевдоним дейді ғой. Біреулер кличка деп айтады, ол дұрыс емес. Кличка итке қойылады, псевдоним лақап аты адамға қойылады. Сондан мысалы Максим Горький деген орыстың жазушысы бар, оның шын аты Алексей Пешков. Ешкім айтпайды ғой Алексей Пешков Горький деп. Француздың ұлы жазушысы бар, Стендаль деген. Атақты «Қызыл мен қараның», «Пармская обитель» романдарының авторы. Оның шын аты Анри Бейл екен. Шын аты. Оны ешкім айтпайды, бәрі Стендаль дейді де. Сондан мен өзім қазіргі кезде айтар едім. Жалпы мына кітап шығарған кезде баспада өсіп келе жатқан жастарды шатастырмай, тек қана Абай деп жазу керек. Өйткені Әуезовтің өзі Абай деп жазғанда 90 ішінде Ибрахим Құнанбайұлы деп жазған. Ибрахим Құнанбайұлы деп тұр. Міне сондан мен өзім ойлаймын, біз Абайдың атын әлі дұрыстап айталым. Өйткені Абай деген ол тағдырлы есім. Көп адамдар ойлайды, ол есімде тұрған не бар деп. Шын мәнінде Абай деген сөз ол ес, жады деген мағынаны береді екен ғой. Мысалы өзбек әлжан Абай деп атағанымыз дұрыс біздің. Абай деген сөздің ішінде тұр бәрі. Құнанбай да ішінде тұр соның, Ырғызбай да тұр. Бүкіл қазақ соның ішінде тұр. Қалай берді, адамзат сол есімнің ішінде тұр. Бұл мен айтам, бұл тағдырлы есім бұл. Бұны мысалы бұл Құнанбайұлы дегенге бұл мұқтаж емес. Ал шын мәндегі егер ресми түрде атасаңыз, онда Ибрахим Құнанбайұлы деу керек. Өйткені Мәшһүр Жүсіп мысалы ол дұрыс айтып отыр. Ол Абай демейді, ол Ибрахим Құнанбайұлы дейді. Қазақша Ибрахим дейді де. Сонда мысалы біздегі пайғамбарлардың аттары мысалы Ибрахимді қазақтар Ибрахим дейді. Мұхаммедті мысалы Мұқағали дейді. Мысалы көп өзгеріске түседі де, яғни не мысалы жаңағы Жәмшид, бұл парсының патшасы ғой, Шәмші дейді. Бұның бәрі қазақтың менталитетіне қарай ол өзгеріп отыру керек, ол қазақтың есіміне айналу керек. Ал шын мәнінде қазіргі кездегі ол ана абайым атқа тоқым жабайын деп зере анасы қоя салған дейді де, ол меніңше ол дұрыс емес. Оны саналы түрде қойған. Неге? Сол елдің есі жадысы болсын деп қойған ғой ол есімді. Түсінікті. Пазия ханым, сіз енді қызбен жігіт болып жүрген кезде өзіңіздің күйеуіңізбен бір қызық оқиға болыпты осы есіміңізге қатысты. Мен бастапқыда атымды айтқан жоқпын, өзімнің жаңа қазан шақырылып қойған атымды Роза деп танысқан болатынмын. Сосын ол айтты күйеуім дұрыстап жаңа атын, оның аты Көгедай. Мен сосын Пазия деп бірақ айтқан болатынмын. Мені неге жаңағы бастапқыда айтпадың деген кезде мен айттым, бұл атты қабылдай алмаймын. Ол кезде мен қабылдай алмай жүрген кезім еді жаңағы атымды. Енді айтуыма тура келді ғой. Сол қызық оқиғам осындай болған. Ол кісінің де есімі ерекше екен. Көгедай, иә. Қазір ұлымның аты Ағажай. Сонда Ағажай Көгедай ұлы. Жақсы. Ал иә.
әлеуметтік желіге көп деген хаттар келіп жатыр екен, соның бірін айта кетейін. 10 жылдан бері бала көтер алмай экомен сәби сүйген келіншек өзінің сәбиінің есімін қымбат деп қойғысы келген екен. Себебі енді расымен қымбатқа түскен ғой эко жолымен көтергеннен кейін. Ал бірақ әжесі жансая қойыпты. Содан қазір енді несібелі деп те атағым келіп жүр дейді. Өйткені несібе береке келіп жатыр үйге дейді. Мына бір жақсы айтайын әңгімесіздерге. Мынау сіздер білесіздер. Қараменде би мен Кеңгірбай би екеуі келіспей қалып, Қараменде тобықтыларды алып Балқаш бойына көшеді ғой. Сонда мынау атақты Нарманбет ақынның атасы Байжомарт деген кісі байып кет деп Құнанбай естейді. Сонда Құнанбай зерек айтты дейді. Апа, Байжомарт байып кетті деп естідім. Байитын да сиқы жоқ адам еді ғой деп айтты дейді. Сонда зере айтты, Құнанжон үйде байытпа. Несібелі болып бала туған шығар, ырысты болып келін түскен шығар деп айтты дейді. Сонда мынау қазақтың қалай керемет айтылған. Сонда мынау қазақтың бай болу үшін сондай несібелі, ырысты, ырысалды деген аттар қою керек, одан жиіркенбеу керек. Неге? Өйткені ол қазақ ақымақ емес. Өйткені мынау қазіргі кезде ғалымдар айтып жатыр, мына бізді қоршап тұрған квант әлемі бар дейді. Квант әлемі қандай есімді пайдалансаң, сондай саған энергия келе бастайды дейді. Сонда мен өзім ойлаймын, жаңағы мысалы біз айтып кеткен бағанағы атақты батыр Көтібар батырдың есімін біз мысалы айтамыз ғой, ол Рабайс есімінде шын мәнінде ол Тәңірдің құты деген мағынаны береді екен ғой. Энергиясы бар бала, түсінесіз бе? Сондан сол ат тергеуге келген кезде сонда баяғыда бір келін Көтібар батырдың ауылының қасынан бір жолаушы өтіп бара жатып сұрапты ғой. Келін шырақ, бұл кімнің ауылы деп. Сонда келін айтады дейді. Өзінде ғана бардың, өзге де жоқтай атамның ауылы деп айтады. Ай, омарға. Жақсы. Мейрамбек мырза, сіз енді бағана сюжетте айтып қалдыңыз, иә? Байдыбек экспоны қойған кезде сіз кейін балабақша ашқым келеді. Сонда балаңыздың есімін брендке айналдырғыңыз келіп отыр ма? Оны бір жолдастарым сонда ұсыныс тастаған. Сол есіммен бір балабақша, жекеменшік балабақша ашсақ деген. Оны енді алдағыны алла біледі. Оны көріп жатармыз алдағы уақытта. Жақсы. Бірақ біз айта кететін, біз енді оны Байдыбек экспо деп атамаймыз. Жаңағы Байкен деп айтамыз қысқаша. Өзіміз. Сонда экспо қайда қалды енді? А? Мен сияқты жаңа Гүлназия болып жүр, Гүлназ болып қалайын деп тұр ғой өмір бойы Байдыбек болып. Документальный қалды. Былайша жаңағы өзінің есімі біз қысқаша солай айтамыз. Ойланып барып қою керек. Неге? Өйткені ол ат өзгерту, есім өзгерту ол адамға психологиялық соққы да, стресс ол, түсінесіз бе? Сондан әуелден бастап мың рет ойланып, бірақ рет кесіп пішу керек қой. Бірақ рет. Сондан мен өзім ойлаймын, Алла қаласа осы хабарды көріп отқан адамдар, мына бала бізде бір сондай эгоистік сезім бар да, эгоизм дейді ғой, әлгі менің балам деген. Ол сенің балаң емес, ол қазақтың баласы. Сондан ол балаға қазақ ұялмайтындай ат қою керек. Бақытгүл ханым, сіз психолог ретінде. Мен қазір жаңа Омараға да айтып өтті ғой. Негізі балаға ат қойғаннан кейін ол жүре береді кішкентай кезінде. Мынау балаға ат қойған кезде ата-ана әрбір нәрсені ойлану керек. Өзінің орнына, сол баланың орнына өзін қойып көру керек. Ертең өспей ма, ол ортамен араласпай ма. Жаңа ханым да айтып отыр, мен ұялатын едім. Әр басында Роза деп айттым, басқа. Бұл деген уже комплекс. Ертең ол өміріне кері әсерін тигізеді. Ол атты естіп өсіп, оның санасына сіңеді. Сол үшін ата-аналар атты қойған кезде балаға жеңіл, өзіміздің дәстүрімізге сай, баланың мінезіне сай ат қою керек. Сосын кейбір ұлы адамдардың атын қояды ғой. Ұлы адамдардың атын қояды да керемет қып. Бірақ ол бала ондай болмай қалады. Сонда қазақ айтады. Не істейді ондай кезде? Өзгерту керек пе? Жоқ, қазақ айтады сонда. Қазақ жаратпайды да. Қазақ айтады жаңа, жаман иттің атын бөрбасар қояды дейді. Оған да мақал ойлап тапқан дейсіз ғой. Жоқ, қазақ айтады, жаратпайды. Сонда ішін шамалау керек қой мысалы. Мысалы бір бала мысалы мөлдір, аппақ деп қояды да аты, қызы қап-қара болып туады мысалы. Сол сияқты мысалы енді шамалау керек қой мысалы. Мысалы әркіміз көрпеңе қарай көсіл дейді ғой қазақ. Көтер алмайды шоқпарды беліңе байлама дейді.
Аха, түсінікті. Енді арамызға Шәмші Қалдаяқтың өзі келіп отырғаннан кейін қалай ән кәдей сұрамаймыз, иә? Солай ғой. Ал енді дайынсың ғой? Дайынмыз. Шәмші Қалдаяқтың әнін сенедің әнін айтып берейік. Пазия мен бірге. Пазия ханым енді көмектессеңіз. Жақсы. Консерваторияның түлегі Шәмші Қалдаяқ пен Пазияның орындауында қандай ән? Әнім сенедің, Шәмші Қалдаяқ. Жақсы. Әнім сенедің. Құрбым, жан құрбым, бала кезімнен, бақыт көрушем, қара көзіңнен, кеттің ұмытып, мәңгі ұмыттым, әнім сенедің кешке салатын. Я, құрметті көрермен, есімнің адам тағдырына әсері жайлы сарапшыларымыз, білікті мамандар айтты. Есімі елеулі, аты айбында азаматтар мен азаматшалар көп болғай. Таңдау жасауда сақ болайық ендеше. Бүгінге осы, ертең дәл осы уақытта ұлттық арна эфирінде қайта кездесеміз. Ниет бізден, амал сізден. Қостар ән салып, тұрмын оларды, жалғыз қарсы алып. Естелік фотоға түсік. Есімдері ерекше жандар. Бәйдібек Экспо қайда? Келіңіздер. Бер қарай келіңіздер. Рахмет, әніңіз керемет.